Польша деген сөзді естіген кезде әрбір адамның ойына дүниежүзілік соғыс түсуі қалыпты жағдай. Николай Коперник, Фредерик Шопен және әлемдегі ең алғашқы Нобель сыйлығын жеңіп алған әйел Мария Кюридің отаны. Әлемге әйгілі Принглс қытырлық картоптарын шығаратын 5 елдің бірі. Батыс славяндарға жататын тауы да, орманы да, шөл даласы да, теңізі де барлығы бар Еуропаның бірегей елдерінің бірі және Еуропаның қақ ортасында орналасқан Польшаға қош келдіңіз. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз Польшаның өткеніне кішігірім шолу жасаймыз. Екінші дүниежүзілік соғыста миллиондаған адамның жаны қиылған лагерге бас сұғып, 700 жылдық тарихы бар тұзды шахтаға саяхат жасаймыз. Бір көшенің бойында тұратын ауылды әуеден тамашалаймыз. Бір-екі әдемі қаласына бас сұғамыз, соңында қорытынды жасаймыз. Бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде 1914-1918 жылдар аралығында Польша тәуелсіз мемлекет болмағандықтан Австрия-Венгрия, Германия, Ресей империясы арасында поляк жері бөлінген болатын. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде тәуелсіз мемлекет бола тұра батысын, вермахт, шығысын кеңес одағы басып алған болатын. Шыны керек, Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде неміс әскеріне қарсы поляктар бір ай бойы қарсы төтеп берді. Бұл статистика жаман емес, басқа елдермен салыстырар болсақ. Ешқандай мемлекет сол кезде неміс әскеріне қарсы бірге бір қарсы тұра алмайтын еді. Польша құдды бір феникс деген құсқа теңесек болады. Өртеніп кетіп, өз күлінен тіріліп шыққан. Бүгінде Польша Еуропалық одақ пен НАТОның мүшесі. Еуропалық одаққа кіргенімен өз валютасын еуроға ауыстырмай, әлі злотой атты валютасын сақтап отыр. Бір злотой 112 теңгені құрайды. Туризмге келер болсақ, Польшаның табиғаты әдемі. Польша жер шарының әрбір нүктесінен келген саяхатшыларға толы. Әрине, бұл мемлекетте иммигранттар өте аз, Германия, Франция сияқты мемлекеттермен салыстырар болсақ. Себебі айлық табыс төмен. Бұл жақтағы айлық табыс орта есеппен 5000 злотойды құрайды. 550 мың, 530 мың теңге аралығында. Дегенмен жалақы аймаққа, салаға, біліктілік деңгейіне, жұмыс тәжірибесіне және басқа факторларға байланысты айтарлықтай өзгеруі мүмкін. Басқа елдермен салыстырған кезде бұл елде киім, тамақ және көлік өте арзан. Бұл елде ерекше бір ауыл бар. 6000-ға жуық тұрғын бір көшенің бойында салынған үйлерде тұрады. Бізде де бар ғой ондай ауылдар бір көшеден тұратын. Бұның несі ерекше деген боларсыз. Бізде де көп негізі. Жалғыз көшесі, жоқ, жалғыз тас жол салынған көшесі бар. Бұл ауылда бір тас жол, бір көше. Әуеден тамашалайық. Шынымды айтсам, маған дым қызық болмады. Қатты күшті әсер қалдырмады. Бұл жақта дым да жоқ, дүкен де жоқ, демалатын жер де жоқ, тек бір көшеде бір-біріне қарама-қарсы орналасқан әдемі үйлерден басқа дым да жоқ. Сондықтан бұл жаққа келіңіз деп айтпаймын. Ауылдан шығып қалаға жол тартайық. Оңтүстікте орналасқан Катовице қаласы ерекше қалалардың бірі. Өз сұлулығы мен баурап алды.
барлығы мен білетін таныс жерлер сияқты. Мен өзімді бұл қалада бөтен адам сияқты сезінбедім. Болады, кейбір қалаларда өзіңді келімсек сияқты сезінесің. Бұл қала шынымен маған ұнады. Қаладан шығып, Польшадағы ең көп турист жиналатын жерлердің біріне барайық. Менің түсінігім бойынша адамдар әлемдегі ең қатыгез және ең мейірімді жаратылыстардың бірі. Сол қатыгездік осы елде 5 жыл ішінде 1,5 миллион адам жанын алған. Сіздерге Аушвиц 1, Аушвиц 2 мұражайларын көрсететін боламын. Сол мұражайларды кезінде бұндай зұлымдық адамдарға жасалмасын деген ниетте мұражай ретінде қалдырыпты. Ең әйгілі фразалардың бірі Arbeit macht frei. Жұмыс сені босатады. Сіздерге Аушвиц 1 және Аушвиц 2-ні назарларыңызға ұсынатын боламын. Аушвиц лагерін енді бұндай зұлымдық адамдарға жасалмасын деген ниетте мұражай ретінде қалдырыпты. Лагерді сіздерге таныстырмас бұрын адамдарды осы жерге қалай тасығаннан бастап түсіндірейін. Мынадай пойыздың вагондары бар, малдарға арналған. Терезені қойып тыныс алатын тесіктерінің өзін қараңызшы. Жарықта түспейді дұрыстап. Қазіргі таңда малды да жақсы жағдайда тасиды. Тыныс ала алмай жүректері қысылып, немесе тағы да басқа себептермен адамдар вагондардың ішінде өліп кетіп жатты. Біріншіден, алдап кіргізеді, алдамаса да сенде басқа таңдау жоқ. Екіншіден, жүктелу. Камераның іші жуынатын бөлмелерге ұқсатылып жасалған. Үшіншіден, улау. Фашистер камераның ішінде тез өлімге әкелетін газдарды жібереді. Ең жиі қолданылатын циклон Б болды. Оның құрамында циан қышқылы бар және ұшпа болды. Бұл оларды тиімді өлтіру жолы болып саналды. Төртіншіден, өлім. Адамдар уланып, тұншығып, оттегі жетіспегендіктен өмірмен санаулы уақыт ішінде қош айтысып жатты. Бесіншіден, желдету және денелерді шығару. Бөлмелерді желдетіп, содан кейін қайтыс болғандардың денелері одан әрі өңдеу үшін камерадан шығарылды. Бесінші, желдету және денелерді шығару. Бөлмелерді желдетіп, содан кейін адам денелерін одан әрі өңдеу үшін камерадан шығарылды. Алтыншы, мәйіттерді жою. Крематорийдің жұмыс процесі бірнеше кезеңнен тұрады. Бірінші, денелерді өртеуге дайындап алып келеді. Екінші, пештің ішіне өлі денелерді салады. Үшінші, цельсиймен 800 мың градуспен өртейді. Төртінші, суытады. Бесінші, газдан тазартады. Лагерден тірі шыққан барлығын көріп өскен кісілердің айтуы бойынша, крематорийде адамдарды өртеген кезде мұржадан шыққан оттың биіктігі жоғары қарай 3-4 метр биіктікке дейін көтерілген деседі.
Концлагерді аралау кезінде шынымен ауырлық сезімі бойыңды билейді екен. Аура дейін бе білмедім. Қанша дегенмен 1,5 миллион адам деген тұтас бір қаланың тұрғындары ғой. Ары қарай одан да мен түсірген бейнелер мен фотоларды көріңіз. Осылай қысқаша бітірмесем сценарий жазу маған ауыр тиіп жатыр. Тамақ ішетін ыдысына дәрет сындырған. Оны жуа ма? Жоқ, жуатын зат болса жуады ғой. Мына жерде адамдар тасыған вагон сияқты, мынандай кішкентай ғана тесік осы жерлерден демала алады, басқаның барлығы жабық. Мұражайды аралап шыққан соң мына мекен жайда орналасқан бургер сататын жерге барып әлденіп алайық. Бұл ешқандай да жарнама емес, маған ештеңе келіп кетпейді, бірақ бұл жердегі бургердің тұздығы таңдайымнан кетер емес.
коко бургерге тапсырыс бердік. Тауық еті, басқаларында не барын құдай білсін. Бағасы 30 злотый, 1 литр пепси 11 злотый. Әлденіп болған соң ары қарай Катовицедегі темір жол вокзалына барып, Краковқа билет алдық. Билетті кассадан алсаңыз болады, немесе телефонға арналған Колео деген қосымша бар, сол жерден алсаңыз да болады. Пойыздың бағасы 1700 бен 3000 теңге аралығында. 81 шақырымды пойызбен 1 сағат шамасында жүріп өттік. Польшадағы ерекше әрі әдемі қалалардың бірі Краков қаласы. Краков ғасырлар бойы Польшаның астанасы болған. Краковтың ортасында ЮНЕСКО-ның тізіміне кірген орта ғасырлық үйлер мен аудандар бар. Вавель сарайы өте керемет архитектура туындысы. Шиндлердің тізімі атты кино көрген боларсыз. Көрмесеңіз қысқаша түрде түсіндіре кетейін. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде Оскар Шиндлер атты неміс мыңдаған еврейлерді менің фабрикама жұмысшы керек деп өмірлерін өлімнен арашалап қалған болатын. Аңыз адам, нағыз қаһарман. Сол кісінің фабрикасы осы қалада мұражай ретінде жұмыс істеуде. Өкінішке орай бұл мұражайды көре алмай кеттім. Бұл істі сізге қалдырдым. Мен көрмесем, сізге көру бұйырсын. Әлемдегі ең ескі университеттердің бірі 1364 жылы құрылған Ягеллоний. Осы Краков қаласында бой көтерген. Бұл университетте көрнекті астроном және математик Коперник білім алған. Анау-мынау емес. Краков қаласының сұлулығымен көзімізді бірге тойдырайық. Краковтың жанында әлем кереметтерінің бірі орналасқан жер астында. Әлемдегі ең ескі қалалардың бірі, тамырын 14 ғасырға жайған, тарихтан ойып тұрып орын алатын қала. Бұл жер тарихи және мәдени мұраға бай жер. 10.000 шаршы метр жер астына 327 метр тереңдікке кеткен жер астындағы шахта және қала. Ең терең тұз өндіретін шахталардың бірі. Эйфель мұнарасының биіктігі 324 метр. Көктөбедегі телемұнараның биіктігі 371 метр. Ал енді ойлай беріңіз қаншалықты терең екенін. Мына жерде орысша түсінетін біз ғана, қарасаңыздар негізі поляктар мен орыстар бір-біріне жау. Ол дегеніміз олардың тіпті туы да жоқ. Бұл жерде біз ғана, мына жақта поляктар, мына жақта итальянецтер, итальяндықтар. Ja sobie myślę, gdzie jest mój black, a zapomniałam, że ja go wypiłam.
Если вы хотите, можно фотографировать. Желаю вам приятных впечатлений. Пожалуйста. Пусть я буду миллиардером. Мынандай мүсіндер бар. Бұл мүсіндердің барлығы тұздан жасалған. Бір қызығы бұларды ешқандай да мүсіншілер жасалған жоқ. Бұларды кәдімгі осы жерде жұмыс істеген шахтерлардың еңбегі. Осылардың барлығын шахтерлар жасап кеткен. Шахтер емес, қолынан 8 қырлы, 1 сырлы шахтерлар екен да бұларда. Неке үшін өтіп топырақ бар. Мынандай тұз алдық. 1 килограмм алуға болады. Смело алдым. 1 килограмм жеп кетсеңдер болады деді ма, алып кетсеңдер болады деді ма? Жеп кетсеңдер болады деп. Жеп кетсеңдер болады деді. Өз Таза жерден. таза жерден дей ма? Аузымдағы тұз әлі ерген жоқ. Әлі кристалл. Міне, қазақтар келіп осы жерге той өткізсе болады екен. Тойхана. Он кісілік. Тойхана ғой міне. Осы жерде бұйырса тойымды өткізсем ба деп жоспарлап отырмын. Мына жерде өздерінің шіркеулері бар.